Саламатсыздар ма, 4-ші сынып оқушылары? Бүгінгі біздің сабағымыз дүние тану. Сабағымыздың тақырыбы менің құқықтарым мен міндеттерім. Сабағымыздың мақсаты Конституцияның қоғам өміріндегі маңызы туралы қорытындылар жасау. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде жеке тұлғаның демократиялық құқықтары, бостандықтары, міндеттеріне мысал келтіру. Бүгін сен не білесің? Конституцияның адам өміріндегі маңызы туралы білесің. Бұл жерде азамат, конвенция, кемсітушілік деген не екенін білетін боласыңдар. Қазақстан азаматтарының құқықтары мен міндеттері жайлы оқып танысасың. Тірек сөздер. Бірге қайталайық. Конституция, адам құқығы, міндеттер, кемсітушілік. Берілген түсінікті оқып шығып, сөздің мағынасын есіңде сақта. Азамат. Құқықтық негізде белгілі бір мемлекеттің құрамында болатын адам. Конвенция. Қол қойғандардың барлығы жазылғандарды мүлтіксіз орындауы тиіс құжат. Кемсітушілік. Адамға немесе белгілі бір топқа тең дәрежеде қарым-қатынас жасамау. Алан, мына жерде балаларды құтқарамыз деп жазылыпты. Иә, Дана, бұл дүниежүзілік балалар құқығын қорғау ұйымының төсбелгісі. Оны 1919 жылы мұғалім және адамдардың құқығын қорғаушы Эглант Айн Джепп пен оның әпкесі Дороти Бакстон екеуі құрған. 1924 жылы Женевада Ұлттар Лигасы халықаралық ұйымы Эглант Айн Джепп дайындаған балалар құқығы туралы декларациясын бекітті. Қазіргі уақытта ол құжаттың түпнұсқасы Женева қалалық мұрағатында сақталып тұр. 1990 жылдың қыркүйегінен бастап Женева декларациясының негізінде дайындалған балалар құқығы туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының конвенциясы күшіне енді. Бұл әлемдегі барлық баланың құқығын анықтайтын негізгі құжат. Біріккен Ұлттар Ұйымға мүше елдердің көбі конвенция талабын орындауды міндетімізге аламыз деп оған қол қойды. Қазақстан Республикасы 1994 жылдың 8 маусымында бала құқығы туралы конвенцияға қол қойды. ЮНИСЕФ негізінен бала құқығы туралы конвенция талаптарын орындайтын өмір, денсаулық, балалар құқығы үшін күресетін халықаралық мекеме. ЮНИСЕФ өз мақсатын жүзеге асыру үшін әртүрлі елде тұратын ерікті елшілердің көмегіне жүгінеді. Әнші және композитор Батырхан Шүкенов Біріккен Ұлттар Ұйымының Қазақстандағы тұңғыш ерікті елшісі болды. Алан, бала құқығы туралы конвенция менің де құқығымды қорғай ма? Иә, Дана, әлбетте. Ал сенікін ше? Менікін де қорғайды. Бірақ сен бала емессің ғой? Дана, конвенция бойынша адам 18 жасқа дейін бала деп есептеледі және құжатта жазылған барлық құқықтарға ие болады. Алан, менің қандай құқықтарым бар? Міне, Дана, қара және есіңе сақтап ал. Біздің елімізде бала құқығы туралы конвенциямен бірдей дәрежеде Қазақстан Республикасының Конституциясы бала құқығын қорғайды. Сонымен қатар, Қазақстан Республикасының бала құқығы туралы заңы бар. Оқушылар, әрмен қарай Конституцияда жазылған адам құқығы мен бостандықтары туралы заңдарды мұқият оқып, танысып шығыңыздар. Қазақстан Республикасы Конституциясының 14 бабын қалай түсінгендеріңді айтып беруге дайындаламыз. Суретке мұқият қарайық. Суреттер бойынша өздеріңнің міндеттеріңді айтып беріңдер. Үйге тапсырма: 119-120 беттердегі баптарымен мұқият танысып, айтуға дайындаламыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.